Ет қазақ халқының басты қадірлі тағамы. Қонағасыға қазақ ет асып, дәм тұстаттырмай, қонағын жібермеген екен. Тіпті ет етке, сорпа бетке, ет дегенде бет барма деген сөздер осыдан шықса керек. Біздің кезекті тағамтай майданында аспазбен бірге еттен дайындалатын керемет кешкі астың құрамын бірге көріп, сізде дайындап көріңіз. Қайырлы таң, Атырау! Сіздермен бірге Сәулетті Әбілжанқызы. Бүгін сіздермен өзімнің палау дайындау әдісімен бөлісетін болам. Бізге керек болады күріш, сәбіз, жуа және сарымсақ, ет, сыр етінен дайындайтын боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Ал достар, міне қазандағы майымыз қызды, енді етімізді жақсылап тұрып қуырып аламыз. Сіміре. Ал достар, міне, етіміз қуырылып дайын болды. Енді үстіне сәбізіміз бен жуамызды салып қуыратын боламыз. Ал міне, етіміз, сәбізіміз дайын болды. Күрішті әбден жақсылап тұрып жуып аламыз. Кейін күрішімізді салатын боламыз. Күрішімізді осылай жақсылап тұрып жайып аламыз, араластырмаймыз. Жақсы палау дайын болу үшін. Так, енді ол өзімнің әдісім, әркім әртүрлі дайындайды. Күрішті тегістеп алғаннан кейін су құятын боламыз. Суды қатты толтырмай құясыздар. Ал міне, күрішіміз қайнап жатыр. Ішіне кішкене зира саламыз. Так, сосын қалай кішкене бүйтіп шығады. Осылай жасап қойсаңыздар болады. Менің өз әдісімен айтып жатырмын сіздерге. Және жуылған, жақсылап жуылған чеснокты ортасына көмесіздер. Чеснок жақсы көретіндеріңіз болып жатса, осылай қозғамай қатты етіп қайнатамыз, су тартылғанға дейін. Бір жарты сағат 40 минуттай қазанды жай отта қайнататын боламыз. Ал міне, біздің палауымыз дайын болды қазір. Ал достар, міне, біздің палауымыз дайын болды. Бұл палауды өздеріңіз қонақтарыңызға, кешкі асқа, немесе той думанда дайындап пісіріп жесеңіздер болады. Бүгінгі менің әдісім осылай дайындалды. Барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Ас болсын барлықтарыңызға.